Бесінші дәріс тақырыбы. Ерте және мектеп жасында дейінгі балалардың дене тәрбиесінің негіздері. Жоспары. Мектеп жасына дейінгі балалардың дене тәрбиесінің маңызы мен міндеттері. Екінші, мектеп жасына дейінгі кезеңдегі балалардың жасқа байланысты жіктеліп бөлінуі. Сәби және мектеп жасына дейінгі балалардың дене тәрбиесі сабақтарының жаттығуларының түрлері. Мектепке дейінгі балалардың дене тәрбиесінің маңызы және міндеттері. Адам баласының өмірге келуі мен мектепке оқуға бару арасындағы алғашқы 7 жыл уақыты оның келешек өміріне өте үлкен маңызы бар. Өйткені осы кезеңде адамның денсаулығы, әр түрлі қабілеттері, адамгершілік қасиеттері, мінез құлқы қалыптаса бастайды. Баланың денесін шынықтыру, өмірге керек қозғалыс шеберлігін қалыптастыру, гигиеналық әдеттерді бойларына сіңдіру үшін осы бір балалық балғын шақ өте бір қолайлы кезең. Баланың ағзасының жан-жақты дамуының негізі тәрбие көзі дене тәрбиесі болып табылады. Табиғи, дұрыс өсіп келе жатқан бала тұрақты түрде қозғалысы келіп тұрады. Оның осы қозғалыс әрекетін жанұяда, балабақшасында дұрыс ұйымдастыру, оның жүрек, қан тамыры, демалуы, жүйке жүйесі, зат алмасу жүйесі қызметтерін жақсартады, қозғалыс тірек аппаратын нығайтады. Баланың ауруға қарсылық күшін, ағзаның қорғаныс күшін күшейтеді. Қозғалыс арқылы бала өмірді, табиғатты тани бастайды, оның психологиясы, ерік күші, өзіндік қасиеттері дамиды. Бала көбірек қозғалыстарды білген сайын, оның таным, түйсік, қабылдау, сезім, қабілет және басқа әр түрлі психикалық мүмкіншіліктері кен көлемде дамиды. Сондықтан да осы кезінде дене тәрбиесі сауатты, дұрыс жүргізілмесе, өткізіп алған уақытты қуып жету, жіберілген қателіктерді түзету қиын болады. Мектепке дейінгі жастағы балалар негізгі міндеттері үш үлкен топқа бөлінеді. Сауықтыру міндеттері. Бала ағзасын шынықтыру арқылы сыртқы ортаны зиянды әсерлеріне қарсы тұра алу қабілеттерін жетілдіру. Табиғаттың табиғи күштерін, ауаны, суды, күн қызуын дұрыс пайдалану арқылы бала денесі шаңығады. Оның әр түрлі суық тию арқылы болатын тұмау, жөтелу, тамақ ауруларына қарсылық күштері көбейеді. Қозғалыс тірек аппаратты нығайту және дұрыс мүсін қалыптастыру. Қозғалыс белсенділігі көлеміне әсер ететін жалпақ табан болмау үшін табан және сирақ бұлшық еттеріне арналған жаттығуларға көңіл бөлу. Бала денесі үйлесімді даму үшін денесінің екі жағынан бұлшық еттер бірдей мөлшерде жаттығулар беру. Күнделікті өмірде аз жұмыс істейтін бұлшық еттер топтарына көбірек жаттығулар беру болып саналады. Жас кезеңдерінен балаға дұрыс мүсін туралы мағлұмат беру қажет. Еңкіштік, бір иықтық екіншісінің биіктігі, омыртқа қисаю, тағы да басқа мүсін қисаюларын дұрыстаудың ең бір әрекет тамалы дене жаттығулары екені олардың әр қашан ойларында болуы керек. Вегетативтік органдардың қызметтік мүмкіншіліктерін жоғарылату. Баланың белсенді қозғалыстары, жүрек қан тамырлары және тыныс алу жүйелерінің тамақ қорыту, дене температурасын реттеу жүйелерінің ағзадағы зат алмасу үрдістерінің қызметтерін жақсартады. Зәр шығару органдардағы қатпа, зәр шықпай қалу үдерістерін болдырмайды. Төртінші, жылдамдық, үйлесімділік, көзімділік секілді дене қуаты қасиеттерін тәрбиелеу. Мектепке дейінгі жастарда дене қуаты мүмкіншіліктерін бірін жеке дамытуға арнай көңіл бөлуге болмайды. Қозғалыстарды әр түрлі құрастыру, амалдарын ауыстыру, әр түрлі бағыттау арқылы дене қасиеттерін кешенді үйлесімді дамытуға көп көңіл бөлген дұрыс. Білім беру міндеттері өмірге керек негізгі қозғалыс ептілігі мен дағдыларын қалыптастыру. Жүйке жүйесінің
икемділік арқасында мектеп жасына дейінгі балалар және қозғалыс түрлерін тез және оңай үйреніп алады. Дене өсуімен бірге олардың қозғалыс ептіліктері қалыптаса бастайды. 3 айда олар басын көтеріп ұстап тұра алады. 6 айлықтарында қолдарын қозғалтады, енбектейді, шалқадан жатқан күйден ішіне аударыла, ішіне жатқан күйді қолымен тіреле кеудесін көтере алады. 11 айлығында отыру, жату, заттарға тіреле тұру, жүруді үйрету, 1 жылда міндетті түрде жүруге үйрету қажет. 3 жасында бала жүгіру, жүру, әр түрлі нәрселерге өрмелеу қозғалыстарын меңгеруі. 4 жасында әр түрлі заттарды лақтыру, биік жерлерден секіру, заттарды қағып алу, 3 дөңгелекті велосипед тебе алу. 6-7 жасында өмірде тұрмыс жағдайларында кездесетін қозғалыстардың көпшілігін жүгіру, жүзу, шаңғы тебу, секіру, басқышпен жоғары өрмелеу, кедергілерден асып өтулерін және тағы басқа орындай алулары керек. Дене тәрбиесі сабақтарында деген тұрақты қызығушылықтарын қалыптастыру, балалардың дене тәрбиесі жаттығуларына деген тұрақты қызығушылықтарын қалыптастыруға ең қолайлы уақыт мектепке дейінгі балалық кезең. Ол үшін балалар орындай алатын, орындаған жаттығулардан олар қанағат алып, әрі қарайғы әрекеттерге ынтықтарын тапсырмалар берілуі қажет. Орындалған тапсырмаларды бағалау, көңіл бөлу, мадақтау дене тәрбиесіне деген жақсы көзқарас қалыптастырады. Баланың дене жаттығуларымен тұрақты айналысуға ынтығуына себеп болады. Балалардың ақылдарының, дүние танымдарын, көзқарастарын кең дамыту үшін оларға жаттығулар жасау, кездерінде дене мәдениеті, спорт саласында қарапайым білім негіздерін мағлұматтар беріліп отырылуы керек. Балаларды моральды жігерлік қасиеттерге тәрбиелеу, ол қасиеттер адалдық, батылдық, тәуекелшілдік, қайсарлық тағы да басқа табандылықтар. Дене тәрбиесі арқылы балалардың ақылдылық, өнегелік, эстетикалық, еңбек тәрбиелеріне әсер ету көмектесу. Осы баяндалған сауықтыру, білім беру, тәрбиелеу міндеттері жеке-жеке қарастырылса да, олар бір-бірімен тығыз байланысты. Сондықтан балалармен жұмыс істегенде осы міндеттерді кешенді түрде орындаған дұрыс болады. Сонда ғана бала денесі, дене қуаты дайындығы жағынан ғана емес, рухани жағынан да дамиды. 5-ші дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет.